Карантин ережесін бұзған өңірде өткен демалыс күндері тәртіп сақшылары арнайы рейд жүргізіп, белгіленген шекті көлемнен асырып тұрып, қонақ қабылдаған үш мейрамхана мен бір дәмхананы анықтады. Енді оларға қатысты қандай жаза қолданылады? Толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл өткен аптада Тенгри мейрамханасында болған жайт. Қатаң карантиндік талаптарға қарамастан жерлестеріміз құзату тойын жасап, 80-ге тарта қонақ шақырған. Алайда рейдке шыққан мамандар бұл мерекенің үстінен түсті. Осылайша сауық сайран бел ортасынан тоқтатылып, тойшыл қауым сыртқа шығарылды. Материал жинақталып, арнайы органдарға жіберілді. Известно, да, что запрещены мероприятия проводить. Сейчас вы будете опрошены на громкие объяснения, как арендатор данного заведения. Поясните, какое мероприятие, что происходило там. Бұл рейд барысында тексерілген жалғыз тойхана емес. Бұдан бөлек той ордасына айналған Эмират пен Роял Палас мейрамханаларда мамандардың көзіне ілікті. Аталған тойханалар 50-ден астам адамды қабылдап той жасаған. Выходные дни по городу Петропавловска работают. Демалыс күндері қала бойынша рейд шараларын жүргіземіз. Бүгінгі іс-шара барысында үш мейрамхананың жұмысын тоқтаттық. Бұл фактілер бойынша шешім қабылдау үшін материал жинақталды. Демалыс күндері 4 арнайы топ ойын-сауық, көңіл көтеретін орындарға да рейд жүргізген екен. Айта кету қажет, қазіргі таңда ұлан асыр той жасауға қатаң тыйым салынған. Тек дәмханалардың жұмысына ғана рұқсат берілген. Онда да залдың толымдылығы 30%-ден аспауы қажет. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.